Абай Құнанбайұлы, Масғұт, поэма. Я Алла, құдіретіне достың Махмұд, тілге яр бер білінсін тұғры Масғұт. Харуан Рашид халифа заманында Бағдатта бір жігіт бар, аты Масғұт. Шаһардан бір күн Масғұт шықты тысқа, барды ма кезі келіп бір жұмысқа. Бір ұрыс бас сап тонап жатқан жерде кез болды бір бейшара шалбайғұсқа. Шалбайғұс айғайлады аттан салып, айырып алған жан жоқ оны барып. Кімде болса бір ерлік қылайын деп, Масғұт ұшты ұрыға оңтайланып. Масғұтты ұры шапты қылышпенен, тәуір-ақ жан сақтапты жұмыспенен. Есен аман шалдағы құтылыпты, Масғұттан жау қашқан соң ұрыспенен. Масғұтқа келді әлгі шал көзін тіктеп, көрсе бастан ағып тұр қан дірдектеп. Мұның қарызын мен де өтеп кетейінші, жігіт қой, ер көкірек, жау жүрек деп. Ей жігіт, не қылсаң да ер екенсің, көргейсің ерлігіңнің берекесін. Себеп боп мені ажалдан сен айырдың, маған қылған қарызыңды Алла өтесін. Бай емен, батыр емен, хан емеспін, атақты артық туған жан емеспін. Себеп болып айырдың мені ажалдан, жақсылықты білмейтін шал емеспін. Мен бір шал дүниеде жиған кезген, ертең түсте кетемін шаһарыңыздан. Ертерек пәлен жерден тосып тұрып, алып қал бір базарлық жаның бізден. Пұл үшін қызықпасын сенде бір ер, сені маған кез қылған пәруадігер. Бір құдайдың хақы үшін мен тілеймін, қабыл көр сертім үшін қолыңды бер. Ұрыға жібермедім мен намысты, кім бұлдар мұндай қылған істі. Алла хақы деген соң амалда жоқ, барайын деп уәде етіп қол қағысты. Ол жерге ерте тұрып жігіт барды, шалда душар алдынан бола қалды. Қолынан ұстап алып ертіп барып, далада бір бұзылған тамға апарды. Барса тамда бір гүл тұр солқылдап, басында 3 жеміс бар бұқылдаған. Бірі ақ, бірі қызыл, бірі сары, таңдап ал, мен берейін бірін саған. Ағын жесең ақылың жаннан асар, сарыны алсаң дәулетің судай тасар. Егерде қызыл жеміс алып жесең, ұрғашыда жан болмас сенен қашар. Ол жігіт шал сөзіне құлақ салды, көзін төмен жіберіп аз ойланды. Ақ пен сары екеуін алмаймын деп, қызыл жеміс жеймін деп қолға салды. Мен беремін, танбаймын айта тұра, өкінбесең түбінде жүре бара. Ақ пен сары екеуін алмағаның, мәнісін айтсаң екен жаным сірә. Мен болсам егер ағын жемек дедім, ақылды болым елден бөлек дедім. Мен ақылды билемен не қылсам да, ақыл мені билесе керек дедім. Ақылды жан табылмас маған сырлас, көріне тентек көп надан мойын бұрмас. Әділетсіз ақылсыз арсыздарды көре тұра көңілде тыныштық тұрмас. Адам дерті болмай ма құса тартып, тұшы ұйқы ұйықтай алмай түнде жатып. Ептеп бағып есерге ем таба алмай, тәтті тамақ жей алман дәмін татып. Сарыны жеп мен болсам байдың өзі, аузына тамам жанның болдым сөзі. Пәленшеден бір нәрсе алсақ-ау деп, тігілер жан біткеннің маған көзі. Жұрт күндер жұрттан артық байлық үшін, бұлдайды біреу күшін біреу түсін. Не қылса да надандар алмақты ойлар, мал антұрған күйдіріп елдің ішін. Еңбексіз мал дәметпек қайыршылық, ақылды ерге ар болар ондай қылық. Оны ойларлық бұл күнде адам бар ма, пайда ойламай қылады кім татулық. Берсең қалар оларда несі ардың, бермесең сен дағы ит бірге болдың. Не өзің ит, немесе бар елің ит, дауасыз бір пәлеге міні қалдың. Қызылды жесем мені әйел сүйер, арамдыққа жүрмесем не жан күйер. Ұрғашыда көп жанғой досым болса, деп едім бір пайдасы маған тиер. Еркектің еркек адам болса қасы, қатын шеше қызы жоқ кімнің басы. Хан қақар қара кісі қастық қылса, сонда ұрғашы болмайма арашасы. Тегінде адам басы сау болама, бойында тексерілмес дау болама. Ері ашу айтса, әйелі басу айтып, отырса бұрынғыдай жау болама. Соны ойлап қызыл жеміс мен таңдадым, берсеңіз жемек болып бел байладым. Топа торсақ бұл сөзді айтқаным жоқ, басында ойлап тегін абайладым. Бұл сөзге салып тұрды шал құлағым, ендеше тауып айттың же шырағым.
Ақыл дәулет әуелден өзіңде екен, өміріңмен артылсын жаның бағың. Бұл шал бөтен шал емес, Қыдыр еді. Ебін тауып даруға кезі келді. Сөзіне, ақылына, қылығына разы болғаннан соң бата берді. Сол Масғұт Қыдыр шалдан бата алыпты. Соңында Шәмші Жиқан атаныпты. Мағынасы бұл дүниенің күні деген жетіліп бізге ғибрат сөз қалыпты. Сол заманда надандар шырыш бұзған, жалғанның дәмін бұзып қауіп қылғызған. Ақыл мен мал екеуін асырай алмай, ара шашы іздетіпті қатын қыздан. Ендігіге не сұрау бұл жалғанда? Ақыл ой арнамыз жоқ еш адамда. Өлген мола туған жер жібермейді, әйтпесе тұрмас едің осы маңда. Сол Масғұт халифаға уәзір бопты, тарқатыпты алдынан көппен топты. Бағанағы Қыдыр шал бір уақытта түсіне аян беріп жолығыпты. Ей балам, пәлен күні жауын жауар, сол жауынның суында кесапат бар. 7 күн жынды болар суын ішкен, 7 күн өткеннен соң және оңалар. Ол судан тамам суға су құйылар, сел болып судың бәрі кесел болар. Ертерек таза судан су жиып ал, бұл хабарым сақтансаң жаным жарар. Бұл сөзбен халифаға Масғұт барды. Хабарын естіген соң хан да аңғарды. Айтқан кезі жақындап келген шақта ертерек таза судан құйып алды. Болған соң уәделі күн жауын жауды. Содан ішкен жынды боп ақыл алды. Күні түні шуласып таласады, ұмытты тамақ жеумен және ұйықтауды. Болар шулап бір күні келді ордаға. Хан мен уәзір қарайды тамашаға. Бәрі де есі шығып жынды болған, бос шулап жүр кіші іні үлкен аға. Ол халқының алдына жақын барды. Сөз айтып әрбір түрлі ақыл салды. Бір кеселге байғұстар жолығыпсың, үйіңе бар ұйықтаңдар деп шығарды. Олар шықты есіктен қанға өкпелеп, көшеде шулап және жылаған көп. Хан мен уәзір ақылдан айырылыпты, өлтірейік екеуін жынды екен деп. Өлтіргелі ордаға қайта жүрді. Олардың сөзін естіп хан да көрді. Бұрынғыдан мұнысы қиын болды. Ойбай, уәзір ақыл тап қайттық деді. Құтылар хал болмады мына дудан. Біз де ішпесек болмайды жынды судан. Өлтірер өңгей жынды бізді келіп, жынды деп есі дұрыс бізді қуған. Екеуі жынды судан ішіп салды. Құтырып көп алдына жетіп барды. Өңгей жынды байқамай айтыппыз деп құлдық ұрып бұларға көп жалбарды. Сонымен бет-бетімен тарқап кетті. Әйтеуір тарқайтұғын уақыт жетті. Көрдің бе көп тентектің қылған ісін, еріксіз есті екеуін есер етті. Көптің бәрі осындай мисал етсең. Көп айтты деп алданып, уағда күтсең. Ғапыл боп көп нәрседен бос қаласың, аңдамай көп сөзімен жүріп кетсең.